Мен өзім тауда туып, тасында өстім. Жасымнан мұз төсеніп қарды кештім. Асқарда аршалыға қозы жайып, бұлттың аспандағы қасында өстім. Жөңкенің жоғары ала басында өстім. Ақ гауһар ақ тастының тасында өстім. Аспанда ақиығы шаңқылдаған құздардың құламалы астында өстім. Сондықтан бір қазақпын тауды сүйген, тасы жоқ таусыз жерді жерсінбеген. Алматым Алатаудың бауырында, аңқылдап жел соққандай әнмен күйден. Жасымнан жырлап едім тауды талай, Гималай, Кавказ, Жөңке, Алтай, Алай. Ордасы ой көңілімнің ала асқарлар, жырлатпай жүрегімнен жатсын қалай. Таудағы тасқындаған ағын судай, өлеңім басталады таудан удай. Әсемін әңгіменің көп таратқан, айтылмай қалған екен тау мынадай. Көк орман, көркем тоғай маужыраған, сұлудың көзінде көл жаудыраған. Малта тас, маржан, ақық, меруерт тас, төгіліп көл жиекке саудыраған. Көк кілем, балау сасы балбыраған, көк жібек, жапырағы жалбыраған. Ақ қант аспандағы сонда жауып, бал бұлақ таудан, тастан орғылаған. Бұл тауды іздейміз бе біздер шеттен? Талайы осы таудан бізге біткен. Мақтауға, мақтануға тұратын жер, айтамын, Көкшетауды даңқы кеткен. Оқ жетпес оқшырайып өрлеп кеткен, кеудесін керіп көкке сермеп кеткен. Қия құс, жақпар сарай бұра тастар, тәртіппен көлді айнала сәндіп шөккен. Кавказдай таласпайды аспан көкпен, қаһарлы хан тәңірі емес қар бекіткен. Алтайдай асу бермес асқар емес, жөңкедей жолсыз емес құж-құж біткен. Көкшетау жер жанатты жеке біткен, бұл сұлу кең далада бойын күткен. Жомарт тау дастарқанды момақан тау, шипа тау тазартатын барлық дерттен. Көкшетау көп жердің бір көркем жері, қыз орман бурабайдың мөлдірлері. Жамылып жасыл барқыт асыл құндыз, түрленген тоты құстай тау көркемі. Зайраған бұлбұлындай әншілері, зулаған дүлдүліндей жүйректері. Хан тұрып қазағына ханды ант тұрған, қоңысы Абылайдың бір күндегі. Қазақтың әсем жері арқасында, арқаға жетер арал балқашын ба? Сырымбет зеренді иман айыр таулар, арқаның тізілгендей алқасына. Арқаның алқа қонған даласына, ауылдай таулар отыр жарасымда. Алапқа бетегедей киіз төсеп, оранған орманды тау ағашына. Бұлақтың тәттісі де, тазасы да, көлдердің кен мөлдірі тап осында. Айдыны ала шұбар құс кеқулар, ауыл, мал, масаты көл жағасында. Ауылы Сырымбеттің саласында, ақ сұңқар қашық болып баласына. Құмар боп жерден жүйрік көктен құсқа, тұр таулар ән шырқалған арасында. Ол күнде осы тауда жалғыз жан жүр, дүниеден аулақтанған дабыр дүбір. Қара шал қайынды отыр көлеңкелеп, бір құбас шал үстінде ілулі тұр. Неткен жан, әлде даңғыл, әлде мұңғыл, бұл өзі ән күңірентіп айтады жыр. Осылай ертегі қып кетуінде, елдің де ескі аузында жоқ па екен сыр. Салғанда шалқып шырқап әр түрлі әнге, осы шал тұрғандай көп әңгіме. Жетісу ертіс арқа жүрген жаттап, байбалап салған әнін құлагерге. Кетсе де шалдың өзі көптен көрге, жайылған әні сөзі жалпақ елге. Елімнің есігінен иттер қуған, сорлының сүйреген ел басын төрге. Жақсының жақсылығын жан айтады, сондықтан құлагерді бәрі айтады. Егіліп әндеріне сөзін тыңдап, ерінді ел қиялы дырдайтады.
Қазақта құлагерді көп айтады. Серінің серігі еді деп айтады. Ат сыры иесіне мәлім деп жүр, тегінде мал көрмесе неге айтады? Заманда сонау сарсаң ақан тұрған, ол заман ерге тұсау, зорға думан. Жалмап жеп айналасын аш кенедей, семірген жұрт қанына нелер жуан. Хан қабаң, халық құлағын бұрап тұрған, бүйі би билеп төстеп сұрап тұрған. Қор қылып ақ алмасты отқа көсеп, жүз жар теңім таппай жылап тұрған. Барымта ел шулатып жылқы қуған, әупілдек батыр шыққан әр ұрыдан. Ел қонға жұма сайын бір жығылып, қаранар қалы кілем бітім қылған. Қанды кек ел арасын ұшықтырған, қорқауды қол табылмай тұмсыққа ұрған. Асыл ер арманда жар опық жеген, албасты әлсіз жанды тұншықтырған. Қырдағы қара сойыл бақандаған, қалада қара жүрек қаһарланған. Туысында сері болсын, пері болсын, ұнайды өмірімен ақан маған. Ол күнде қазақ мұндай жасармаған, құл мен күн қожасынан аса алмаған. Жарлыға жалғызға да дес берді ме, жыландай ысқыранған зәһар заман. Керексіз кісі болған ол заманға, қайткенмен бір жұмбақ сыр бар ақанда. Ез болмай, елге симай кім тұра алған, жалғыз боп жанаса алмай барлық жанға. Түскен жан сондай күйге сұм жалғанда, ескеріп енді ойлансақ тегін жан ба? Қыңыр жан қырық кісімен қырпышақ боп, ел таппай өте берген неге арманда? Ішінде өрті жанып басылмастай, шемендеп дерті кеткен ашылмастай. Тентіреп тауда таста неге жүрді, тасталып танылмаған асыл тастай. Бай басып батыр әлде жасқаған ба? Би тауып шерін шындап ашпаған ба? Сұңқар қос сүймеген бір жұмыртқасын ұядан садағалап тастаған ба? Таба алмай тыныштықты туған елде, кете алмай бір жылата бөтен жерге. Тартқанда жалғыздықтан жаны қорлық, төсеген талай ерлер оққа кеуде. Жақсы боп елден өлім талай ерге, аз ба екен оққа ұшқандар дөлдерде. Өлімді жан қорлықтан жақсы көрген, не дейміз Лермонтов пен Пушкиндерге? Өмірде бастырмастан көңілің өрге, кім еді ел талантын тыққан жерге? Қыз емес, қара күш пен қаңқу сөздер, ертерек ер жүрегін көмген көрге. Өмірде солардайын қорлық тартқан, сұм заман өткір жанды қорғып баққан. Жаралап ер жүрегін жау қанжары, ысқырып жылан өмір жанын шаққан. Лермонтов болмағанмен біздің ақан, кісіме ет ақындықтан құралақан. Ортасын олқы көрген бұл да дара, емеген иттерге бас сері дарқан. Еріксіз ерте туған ел еркесі, жетпестен қиылатын иір желкесі. Лермонтов, Пушкин көктен атылған құс, түскен бе Көкшетауға көлеңкесі. Қайт болып қара күштен меселдесі, халықтың қайғыда өткен нешен досы. Жаныштап жұрттың жанын жерге тыққан, қара күш қаңқу сөздер кеселді осы. Тегінде тегін бе екен ақан сері, бұл да бір емес пе екен елдің сері? Өз ұлын, өз ерлерін өскермесе, ел тегі алсын қайдан кемеңгерді? Туғаны арқадағы арғын елі, өскені Көкшетаудың шалғын жері. Ащы тіл, асау мінез қылығынан атанып кетпеді ме азғын пері? Лақабы әлде әулие, әлде пері, арқаның атақтасы ақан сері. Көкшеде сұлы сүйіп өлең айтқан, бұландап тақымында құлагері. Көкшеге жаз көк жібек жапқандайын, көкшеге қыс ақ күміс шапқандайын. Көкше қыз күзде қиып қырау ішік, көк айна көлік қыста қатқандайын. Жамылған қыста ақ үзік ақ қардайын, төселген жазда кілем мақбалдайын. Қырдағы ел құлагердің әнін тыңдап, бұлайша әңгімелер ақан жайын.